Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Білімдерді ұсынудың логикалық моделі және өнімдік моделі атты тақырыбымызды жалғастырамыз. Бұл тақырыпқа бірнеше сағат бөлінген болатын. Енді бүгінгі қарастыратын тақырыптарымыз. Семантикалық модель, білімді ұсыну моделін таңдау, семантикалық желі моделі және графтар. Ақпараттық жүйеде білім басын ұйымдастыруға байланысты ақпараттық жүйенің алдына қойылған міндеттің оңтайлы және дұрыс шешімін табу міндеттері туындады. Осылайша білімнің құрылымдалған мақсасы ең аз шығындармен, мысалы, уақытша шешімдермен оңтайлы шешім табуға мүмкіндік беретін нысанда ұсынуы керек. 20-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап, жасанды интеллект саласында білімді ұсынудың әртүрлі әдістері пайда бола бастады. Өкілдік дегеніміз. Белгілі бір ұғымда фигура, жазба, тіл немесе формализм арқылы қабылдайтын әрекет. Білімді ұсыну – фигуралар, жазбалар немесе тілдер арқылы шынайы нанымды рәсімдеу. Пассивті аспект – білім ұсынуға тән, яғни кітап, кесте, ақпаратпен толтырылған жад. Презентациясының активті аспектіне назар аударылады, яғни білім тек есте сақтауға емес, сонымен бірге олардың негізінде ойлау үшін қабылданған білімді алуға мүмкіндік беретін белсенді операциялар болуы керек. Семантикалық желіде белгіленген шыңдары мен доғалары бар бағытталған график түсініледі. Онда шыңдар белгілі бір нысандарға сәйкес келеді, ал оларды жалғайтын доғалар олардың арасындағы қатынасты көрсетеді. Семантикалық желілерде қолданылатын қатынастар, яғни нысан, агент, шарт, орын, құрал, мақсат, уақыт және тағы да басқа сияқты қатынастарды қамтитын лингвистикалық қатынастар. Атрибутивті оған пішін, өлшем, түс және тағы басқалар жатады. Таксономиялық бұл класс, ішкі класс, экземпляр, жиын, ішкі жиын, элемент деп бөлінеді. Ал құрылымдық және әулеттік бұл бөлік бүтін немесе ата тек және ұрпағы ретінде сипатталады. Бұжет ететін болсақ, яғни әулеттік деп тұрғамыз, яғни сіздің үлкен атаңыз, одан кейінгі атаңыз, одан кейінгі, яғни ұрпағына байланысты бөліну иерархиясы. Өндірістік бұл жерде басшы, қызметкер, көмекші болып, және одан кейін армен қарай жалғаса беретін осындай құрылымдық жүйе болады. Интенсивті семантикалық желі тақырыптық аймақты жалпыланған тұжырымдалық деңгейде сипаттайды. Бұл жерде міне көріп отырсыздар, агент, әрекет, нысан, орын. Және бұдағы агент пен нысан құралығы сипатталады. Экстенциалдық желіде нақтылау және нақты деректермен толтыру жүргізіледі. Міне көріп отырсыздар, бұнда тағы да нақтылау әрекеттері қойылған манағы айтуымыз бойынша, яғни бұдан басқа да тағы қандай мақсаттарға жұмыс жасалады. Білімді ұсыну моделін таңдау. Яғни бізде процедуралық ұсыну дегеніміз бұл зияткерлік қызмет дегенімізге байланысты. Яғни бағдарламаға енгізілген проблемалық орта туралы білім, яғни белгілі бір субъектілерді қалай қолдануға болатындығы туралы. Декларативті ұсыну белгілі бір субъектілерді білу, яғни не білу керек деген сұраққа жауап беру. Декларативті ұсынуды қолданған кезде зияткерлік кез келген түрдегі фактілерді өңдейтін процедуралардың әмбебап жиынтығына және жеке білім саласына сипаттайтын нақты фактілерге негізделген деп саналады. Процедуралық ұғыммен салыстырғанда декларативті ұғымның артықшылығы, яғни бұнда декларативті ұғымда білімнің белгілі бір бөліктерін пайдалану әдісін көрсетудің қажеті жоқ, қарапайым мәлімдемелерді бірнеше жолмен қолдануға болады және ол әдістерді алдын ала бекіту ыңғайсыз болуы мүмкін. Бұл қасиет декларативті ұғымда икемділігі мен үнемділігін қамтамасыз етеді, өйткені сол фактілерді басқаша пайдалануға мүмкіндік береді. Декларативті ұғымда білім көптеген тәуелсіз немесе әлсіз тәуелді фактілер ретінде қарастырылады. Бұл білімді өзгертуге және мәлімдемелерді жай қосу немесе жою арқылы оқуға мүмкіндік береді. Бізде модификациялау үшін мәселесі қалайда
Әлде қайда күрделі, яғни процедуралық ұғымды айту бойынша, өйткені бұл жерде осы тұжырымның қалай қолданылатын ескеру қажет. Білімді ұсыну модельдері әдетте логикалық, формалды және эвристикалық бұндағы модельдерге бөлінеді. Логикалық модельдерде әдетте эвристикалық стратегиялардың бір қатарымен толықтырылған бірнеше ретте предикаттарды есептеу қолданылады. Білімді ұсынудың логикалық модельдерінде білімнің жеке бірлікті арасында қатынастар тек қолданылатын ресми жүйенің синтаксистік ережелерін қолдана отырып көрінеді. Ресми модельдердің айырмашылығы, яғни эвристикалық модельдерде белгілі бір проблемалық аймақтық келешектерін беретін әртүрлі құралдар жиынтығы бар. Сондықтан да эвристикалық модельдер логикалық модельдерден асып түседі. Егер мүмкін болса, проблемалық ортаны бара-бара түрінде ұсынады және пайдаланған шығу ережелерін тиімділігі бойынша береді. Сараптамалық жүйелерде қолданылатын эвристикалық модельдерде мыналар жатады. Яғни бұл жерде желілік, фреймдік, продукционды, нысандық, немесе өнімдік деп айтамыз, нысанға бағытталған модельдер, білімді ұсынудың типтік модельдері мыналар жатады. Семантикалық желілер, фреймдер, өндірістік модельдер, формальды логикалық модельдер. Көптеген модельдер кластарының екі үлкен топқа бөлуге болады. Яғни бұл жерде модульдік және желілік деп айтамыз. Биттік білім беру бұл пән саласында жеке оқиғалар мен фактілер арасында көрінетін қатынастар, ал желілік бойынша терең білім пәндік аймақта жүретін процестердің құрылымы мен табиғатын көрсететін абстракциялар мен аналогиялар, схемалар. Семантикалық желі моделі. Семантикалық термин семантикалық дегенді білдіреді. Ол семантика, бұл таңбалар және оларға білдіретін объектілер арасында қатынастың орнататын ғылым, яғни белгілердің мағынасын анықтайтын ғылым. Айтып кеткен болатынбыз, бас жағында семантикалық желі бұл бағытталған график, оның шыңдары ұғымдар, ал доғалары олардың арасындағы қатынастар. Ұғымдар былай бөлінеді, яғни оқиғалар. Оқиға деп проблемалардың аймақтық әртүрлі объектілер түсіндіріледі, пікірлер, фактілер. Оқиғалар сипатталатын және сипаттайтын болып бөлінеді. Мысалы, оқиға жаңбырлы ауа райы оқиғамен сипатталғанда жаңбыр жауады, өйткені жаңбырсыз жаңбырлы ауа райы болмайды. Егер сипаттайтын оқиғаның бірнеше мағынасы болса, онда ол атрибут деп аталады. Мысалы, жыл мезгілінде ұғымның қасиеті ауа райы. Соңғысының бірнеше мағынасы бар, яғни ол суық, жылы, жаңбырлы және тағы басқа. Оның жыл мезгілінің атрибуты деп санауға болады. Атрибуттар, жаңа айтып кеткенде, белгілі кешендер, процедуралар, ақпаратты түрлендіруді жүзеге асыратын желіні ерекше элементтері, олар кейбір атрибуттардың мәндерін басқаларына сүйене отырып, сандармен, таңбалармен де жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Семантикалық желілер келесі қатынастарды қолданады, яғни класс элементтері, атрибутивтік байланыстар, сипат мәні, класс элементінің мысалы, бөлік бүтін түрлері, мысалы айтқандай жаңа өндіреді, әсер етеді, иттіктермен анықталады, сандық, яғни көп аз дегендей, кеңістіктік алыс жақынның артында астында, уақытша, яғни бұрын кейінірек деген сияқты, логикалық байланыстар, бұл жерде және немесе емес, семантикалық желіде қатынастардың минималды құрамы бұл класс элементі атрибутивтік байланыс, яғни жеке меншік мәні деп аталады. Енді графтар дегеніміз не? Соған тоқталып өтейік. Көптеген нүктелерді жүргізе отырып, фигураларды құраймыз. Соның салдарынан граф ұғымы пайда болады. Граф деп кез келген нүктелерді, яғни олардың түзуін немесе бағыттаушылардың байланысқаны. Математикте есептеді шешу барысында объектілерді нүктелермен және олардың арасындағы кесінді және доғалармен белгілеулер жеңіл екендігін айтқан болады. Граф сөзі латын тілінен графия сөзінен шықты. Ол жазу дегенді білдіреді. Граф теориясының математиканың логика, комбинаторика салаларында қолданылады, сондықтан да ол мектепте жалпы білім беретін мәдениеттен танытатын математикалық мағынасы ерекше. Біз қазір осы математиканы граф саласын мектептен бастап
өткен болатын біз әрмен қарай жалғастырамыз. Граф сөзінің шығу тарихы. Граф теориясы басқа матрицалар шешуін алғаш рет. Бұл 18-ші ғасырда пайда болды. Графтар туралы ең алғаш рет швед ғалымы Эйлер 1736 жылы 20-ші ғасырдың 30 жылдарында басқа салдарында граф теорияны жазған венгр математика Кинг болатын. Әр графтың төбесінде бірнеше түзулер қиылысады. Егер түзулер саны жұп болса, төбесі жұп деп аталады. Жұп дәрежедегі. Яғни, егер тақ болса, тақ деп аталады. Яғни, тақ дәрежеде. Графтың төбелерінің шығатын қабырғалар саны төбенің дәрежесі деп аталады. Бұл жерде біз айта кететіндей, әрбір логикалық пікірдің дәмін сезінуі білу керек, және бұл жерде граф теориясы логикаға назарын аударуға көмектеседі. Графтардың түзулерді қабырғалары деп, ал нүктелерді төбелері деп атаймыз. Алдарыңызда суреті көрініп тұр, граф қабырғасы мен граф төбесі дегеніміз қайсы екен. Графтардың енді негізгі элементтермен белгілей отырған кезде біз былай деп сипаттаймыз, яғни кәдімгі граф, циклмен байланысты граф, немесе ағаш тәрізді графтар деп. Алдарыңызда суреттері келтірілген. Семантикалық желінің мысалы ретінде құс пен ұшақтың өзара байланысы көрсетін семантикалық желі беріліп тұр. Енді осы желіге қарап, яғни қандай байланыс бар құс пен ұшақтың арасында. Осы жерде семантикалық желіде сипаттама беріледі. Қорытындылай келе, модельдің яғни оңтайлы жағы бұл іске асыру оңай, ал модельдің яғни бізге ыңғайшы жағы, немесе минусы, бұл нашар құрылымдалған көптеген элементтердің шатастыруға болады, ал ақпарат көлемінің ұлғаюымен комбинаториялық жұмыстар көбейіп кетеді. Бекіту сұрақтары, енді алдарыңызда осы бекіту сұрақтарына кеше айтқандай форумға жазамыз, форумда жауап беруге тырысамыз. Яғни желі дегеніміз не? Өмірде сіз желіні қайда кездестіре аласыз? Қай желі семантикалық деп аталады? Семантикалық желінің шыңы мен доғасын қандай ақпарат аласыздар? Сонымен бүгінгі тақырыпта дәрісіміз аяқталды. Осы тақырып бойынша сұрақтарыңыз туындаса, форумға жазуға болады.